Жылдам хабарнама, шұғыл дерек. Сәлеметсіздер ме достар? Келесі аптада Қазақстанның оңтүстік шығысында жер сілкінісі және де болжанып отыр. Егер ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарына білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаты және де бір ғана лайк түймесін басып, видеороликімізді соңына дейін қарастырыңыз. Ал онда біз бастадық. Алдағы аптада Алматы қаласы, Жетісу және Алматы облыстарының аумағында 3.5 балл жер сілкінісі дүмпілі сезілуі мүмкін деп ескертті ТЖМ баспасөз қызметі, сейсмолог университетінің баспасөз қызметі. Сейсмологтардың болжамынша биыл өңірде жойқын жер сілкінісі болмайды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.